Құрметті нөмір 29-шы Фариза Оңғарсынова атындағы мектептің түлектері, сіздер биыл бірінші рет осы оқу орнынан шыққалы тұрсыздар. Сол үлкен жолға шығайын деп тұрсыздар. Сол осы соңғы қоңырауларыңызбен сіздерді құттықтаймын. Осы мектептің ұжымын, ұстаздарды, осындай сіздерді дәрежеге жеткізген ата аналарыңыздың бәрін құттықтаймын. Сіздерге үлкен ақ жол тілеймін. Өмірде қойған мақсаттарыңызға, армандарыңызға жетуге қазір өте көп мүмкіндік бар. Сондықтан сол мүмкіндіктің бәрін өздеріңіз қолданып, соны үлкен дәрежеге жетулеріңізге тілектеспін. Барлық сіздердің ата аналарыңызды, ата әжелеріңізді құттықтаймын. Осындай кішкене ғана, осы 10-11 жыл бұрын осы мектеп табалдырығын аттаған кішкентай балапандары бүгін үлкен ер жетіп, қыз, үлкен қыз жігіт болып, осы мектептерін бітіріп, үлкен өмірге аттанайын деп тұр. Сондықтан өмірлеріңіз әр уақытта, жолдарыңыз ашық болсын. Әр уақытта ата аналарыңызды қуантып жүріңіздер. Мектептің ұстаздарын ұмытпаңыздар. Сіздерге осы ұстаздардың да берген білімдері, тәрім тәрбиелері